Әр бір үйге сапалы азық-түлік. Ақтауда осындай атаумен алғаш рет айлық шарасы ұйымдастырылды. Тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы халықты қауіпсіз тағаммен қамтамасыз ету мақсатында тұрғындардың өздері сатып алған азық-түліктердің сапасын ақысыз тексеріп берді. Тұрғындар өз қалауымен сатып алған азық-түліктерін тексертуге бел буды. Жылжымалы зертханада ет, сүт өнімдері мен жеміс-жидек және көкөністерден сынама алынып, арнайы құрылғымен тексерілді. Өнім сапасы микробиологиялық зертханамен анықталды. Бұл құрылғымен біздер 1-2 минуттың азғана уақыттың ішінде осы көкөністер мен жеміс-жидектерде нитраттың құрамын анықтауға мүмкіндік береді. Нормаға сай немесе сай емес деп қорытынды береміз өзіміз. Мамандар тамақ өнімдерінің кемшілік таппады. Алайда көкөністердің құрамындағы нитраттың рұқсат етілген шекті деңгейінен артық екенін анықтады. Тұтынушылар бұдан бөлек ет өнімдерінің жарамдылығын тексертті. Шұжық алдым, шұжықты мына қыздарға келіп тексерттім. Жеуге жарамды деп беріп жатыр. Жиі-жиі өткізіп тұрса осындай шараларды. Халыққа қазір айтып түсіндіріп жатырмыз, шыққан адамдарға тағамды алған кезде міндетті түрде тек қана оның срогына емес, тағам жөнінде түгелдей ақпарат болу керек. Ол тағам қалай шықты, тағамның құрамында нелер бар. Сосын тағамны информациясы қандай тағамдар, сосын біз айтып түсіндіріп жатырмыз, қандай тағамдар, сосын неде айналымда болмау керек. Елімізде жыл соңына дейін кәсіпкерлер тексеруге тыйым салынған. Сондықтан қандай да бір сапасыз немесе мерзім өткен тауарлар анықталса, сауда орындарының иелеріне жарамсыз затты сөреден алып тастау туралы хат жолдаумен ғана шектелеміз дейді мамандар. Аталмыш шара бір ай бойы барлық сауда нүктелерінде жалғаспақ. Бақытжан Сатылханұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау.